Математика сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кестенің көмегімен есеп шығару. Бұл сабақта сен кестенің көмегімен логикалық есептерді шығаруды үйренесің. Мәліметі көп логикалық есепті кестенің көмегімен шығару ыңғайлы. Баған мен оған сәйкес келетін жолдың қиылысына плюс немесе минус белгісін қою керек. Барлық мәліметті белгілеп болған соң, қорытынды жасап, есептің сұрағына жауап бересің. Бізге бас киімдер деген тапсырма берілді. Тыңдайық. Дидар, Сәкен және Саматтың бас киімдері қызыл, көк және жасыл түсті. Дидардың бас киімі қызыл емес. Саматтың бас киімі қызыл емес, көк емес. Балалардың бас киімдерінің түсі қандай? Яғни біз мынандай кесте сызып алайық. Бағанға Дидар, Сәкен, Самат деймізді, қызыл, көк, жасыл бас киімді суретін салып алайық. Енді бірінші мәлімет бізде. Дидардың бас киімі қызыл емес. Яғни қызыл бас киім мен Дидардың жанына минус таңбасын қойып қоямыз. Екінші, Саматтың бас киімі қызыл емес, көк емес. Яғни Саматтың тұсына қызыл мен көктің қасына минус қойып қоямыз. Қызыл емес, көк емес деп тұр. Енді балалар, Саматтың бас киімі қызыл емес, көк емес болса, демек оның бас киімі жасыл. Жасылдың жанына плюс қоямыз. Ал Дидар мен Сәкенге жасылдың қасына минус қойып қоямыз, себебі жасыл бас киім Саматтікі. Енді Дидардың бас киімі қызыл емес, жасыл емес болса, яғни оның бас киімі көк екен. Енді бізде Сәкен қалды. Сәкеннің бас киімі балалар, сонда қызыл екен. Жарайсыңдар балалар, енді оқулығымыздың 105-ші бетіндегі тапсырмаларды орындайық. Ал жұмыс дәптеріміздің 101, 102-ші беттеріндегі тапсырмаларды өз бетіңше орында. Жарайсыздар. Іске сәт.